12 жасқа толған балаларға арналған. Өз бағамды сұрамаймын өзгеден, жердің құнын өлшейтін кім сөзбенен. Өз бағамды сұрамаймын өзгеден, жер салмағын безбендер кім көзбенен. Мұсафар Әлімбаев, Қазақстанның халық жазушысы. Мұсафар Әлімбаев, Қазақстанның халық жазушысы, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, қазақ әдебиетінде соғыстың сұрапылын бастан кешіп келген қаламгерлердің шоғырының бірі. 1923 жылы Павлодар облысы Шарбақты ауданындағы Маралды ауылында дүниеге келген. Әнші-күйшілердің, ақын-жыраулардың думан құрған өнер төрінде солардың тәтті сазын, татымды сөзін қаршадайынан құлағына құйып өскен. Мұсафар Әлімбаев 5 жасында әріпті әліптеп біліп, кітап оқи бастаған. 6 сыныпта ауыл кітапханасының бір қыста 150-ден аса кітабын тауысып, Бауырсақтан бастап Батырлар жырын және Пушкиннің 4 томдығын тауысады. Әкеден 8 жасында, шешеден 13 жасында айырылады. Сол тұста жетімдікті не екенін толық сезеді. 1932-ші 33-ші жылғы алапат аштықты көлденен көзбен көріп емес, өз басынан өткерген жан. 1937 жылдың сталиндік сойқанында халықтың зиялы ұл-қыздарын зорлық-зомбылықпен оққа байланғанын өз көзімен көріп, үрейі ұшқан ұрпақ. Өкінемін ерте өмірдің өткеніне, көре алмай қызығымды кеткеніне, өзгелер өз баласын еркелетсе, жетімдік сүйегіме жетпеді ме деп, осы тұста тырнақалды өлеңін жазады. Ақынымыздың шығармашылығын бірнеше тарауларға бөлгенде, соның ішінде елеулі орын алатын бөлімі бұл нақыл сөздері. Яғни, халықтың жадында, халықтың есінде қалған қанат сөздері, нақыл сөздері әлі күнге дейін оқырмандарына рухани азық болып келеді. Ол нақыл сөздерді бірнеше тарауға, бірнеше бөлімдерге бөліп қарастыруға болады. Оның тағы бір ол нақыл сөздердің елеулі бөлімі бұл білім жөнінде. Білім қымбат қазына, қанағат тұтпа азына дейді. Бұл біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның хадис шарифінде қызғанышқа тек қана бір жағдайда ғана рұқсат етіледі. Бұл білімді ғана қызғануға болады деген. Ақынның осы бір нақыл сөзі сол пайғамбарымыздың хадисімен тұспа-тұс келетін сияқты. Өйткені білімді қанағат тұтпай, яғни білімнің соңына түсу, бұл кез келген қазіргі болсын өткен жас өрендердің, болашақ жас өрендердің санасында тұруы керек. Сұраған ұят емес, білмеген ұят. Бұл да бұл ақынның нақыл сөздерінің бірі. Ал енді қазақтың жадында қалған өзің білме, білгеннің тілін алма деген өте үлкен қарғыс бар. Ал бұл қарғысқа осы ақынның нақыл сөзіне құлақ аспаған, яғни өзі білмесе де білгеннің тілін алмайтын адамдар сұраған сұрайды деп айтуға болады. Енді ақын бұл шығармашылық адамдарына арнап көптеген нақыл сөздер қалдырған. Өйткені халықтың рухани азығы, халықтың рухани қазынасы бұл әрине әдебиет. Ал әдебиеттегі ақындар мен жазушылар бұл сол рухани халықтың рухани өмірін қамтамасыз етушілер болып саналады. Мұзафар Әлімбаев табиғат таланттан, талап өзіңнен дейді. Ақын, яғни шығармашылық адам, ол ақын болып туады. Ал осы бір Мұзафар Әлімбаевтың талант табиғаттан, талап өзіңнен деген сөзде осы бір сөзбен астасып кететін сияқты. Өйткені дарын табиғаттан берілсе, ал сол дарынды ұштап, көпшілікке, оқырманға пайдаң тигізіп, оқырман жүрегінен орын таба алатындай жырлар жазу,
ол сенің еңбегіңе байланысты. Ал енді осы бір талаптарды, осы бір нақыл сөздерді еске алған адам, елеп ескерген шығармашылық адамы, тағы да Мұзафар Әлімбаев айтқандай, өнер тағына рұқсатсыз отырады. Соғыс басталғанда Мұзафар Әлімбаев педучилищені енді бітірген кез еді. 1941 жылдың 1990-ында соғысқа шақырылады. 3,5 айдай Қатардағы жауынгер, сосын саяси жұмыстар жөніндегі жетекшінің орынбасары болды. Соғыс біткен соң Мұзафар Әлімбаевты Шығыс Германия жерінде әскери қызметке алып қалып, одан елге 1948 жылы оралады. Мұзафар Әлімбаевтың батырға деген бірінші өлеңі 1944 жылы 17 сәуірде Балтық майданының жауға қарсы аттан газетінде Кеңес одағының батыры Мәлік Ғабдуллинге арналған еді. Ал ақынның туткен дастанында Рейхстагқа алғаш ту қадаған батырдың бірі Рахымжан Қошқарбаевтың жан дүниесін, қаһарман ерлігін шабытпен жырлайды. Ал «Жүрек лүпілі» атты кітабында қазақ жерінің кешегі отан соғысының отты күндері жырланады. Мұзафар Әлімбаевтың соғыстан кейін жазған «Қарағанды жырлары», «Менің Қазақстаным», «Естай Қорлан» секілді туындылары сол кезеңдегі қазақ поэзиясының да шынайы табыстары болып саналады. Әдебиетімізде еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейін сүйіп оқитын көптеген қазақ қаламгерлері бар. Солардың бірі де бірегейі Мұзафар Әлімбаевты атауымызға болады. Мұзафар Әлімбаевты біз жан-жақты тұлға ретінде көреміз. Олай деуіміздің бірнеше себептері бар. Ең алдымен Мұзафар Әлімбаев ол ақын, әрі қазақ балалар әдебиетінің классигі, жазушысы, сонымен қатар халық ауыз әдебиетінің жинастырушысы, зерттеушісі, сонымен композитор ретінде тануымызға болады. Мұзафар Әлімбаев қазақ балалар әдебиетінің жазушысы ретінде танимыз. Себебі кезінде ұлы ақын Белинский өз кезеңде балалар әдебиетінің жазушысы болу үшін ең алдымен жазушыға талант, дарындылық қажет, сонымен қатар ол бала күйіне енуі қажет деп талапты қойған болатын. Осы тұрғыдан келгенде Белинскийдің осы бір пікірі Мұзафар Әлімбаевқа арнап айтылғандай іспетті. Себебі ол өзінің осы балаларға арналған шығармаларын жазу кезінде әр баланың, яғни оқушының жас ерекшеліктерін ескере білген. Мәселен, оның шығарма бүлдіршіндерге, балаларға, жасөспірімге деп топ-топқа бөлу арқылы балаларға сондай бір көркем тілді және қызықты шығармаларын жаза білген. Мұзафар Әлімбаевты халық ауыз әдебиетін жинастырушы, яғни зерттеуші ретінде көруімізге болады. Бұл тұрғыдан келгенде ол қазақтың нақыл сөздерін, мақал-мәтелдерін жинастырып, мақал-мәтелдер атты жинақты жарыққа шығарған болатын. Тәрбиелік мәні зор өлеңдерінің басты желісі ұрпақтарды тәрбиелеуге бағытталған. Көптеген өлеңдері қазіргі таңда мектеп бағдарламасында оқытып жүр. Ондағы басты мақсат бүлдіршіндердің өлең оқуға деген қызығушылығын арттыру. Екінші жағына Мұзафар Әлімбаевтың тілінің жеңілділігі сонша балаларға түсінікті тілде жазылғандықтан мектеп бағдарламасында қазіргі таңда оқытылып жатыр. Бізге жеткен көлемді шығармалардың ішінде оның эпикалық туындыларын атауымызға болады. Бүгінгі таңда оның «Естай мен Қорлан», «Қызыл ту», «Менің Қазақстаным» атты көптеген шығармалары жырды сүйіп тыңдайтын халықтың жүрегінен орын ала білген туындылар. 1948 жылы Пионер журналында поэзия бөлімін басқарады. 1956 жылы 58 жылдары Қазақ әдебиеті газетінде бөлім меңгерушісі, бас редактордың орынбасары қызметтерін атқарған. 1958 жылы Мұзафар Әлімбаев өз қолымен Балдырған журналын құрып, 40 жылға жуық қызмет жасап, 25 жыл бас редактор ретінде басқаруы қазақ балалар әдебиеті үшін ырыс құт болды. Қазақ топырағында бойындағы бар жұпарын балаларға арнайтын шын мәніндегі балалар қаламгері Балдырған арқылы қалыптасты. Мұзафар Әлімбаев қазіргі таңда нағыз керек ақындардың бірі. Бұл қай ғасырда болсын қаймана қазақтың көңілінен қоныстама білген және жалпы мұғалімдерге, қалың қазаққа керек ақындардың бірі. Осы ғасырда нағыз керек ақындардың бірі, өйткені бұл ақын төрдегі басын ешқашан төмен түсірмеген ақындардың бірі. Өзі абырай айтқандай, ат қасқырша, аш қасқырша өршелене кірісу керек деп балаларды оқытуға. Ал бұл кісі қомағайлана кіріскен қомақты жырлардың қоймасы. Бұның өлеңдерін оқып, балаларға өнбес бір өндіріп тұрған өнеге беруге болады. Өзі айтпақшы, өнегесіз өнер де білім де жетім деп. Яғни кішкентай шыбықты қай кішкентай кезінен бастап қалай қадағаласаң, өскенде солай іргетасы қаланып кетеді.
Сондықтан бұл кісінің жырларын баланың бойына сіңіру біздің басты міндетіміз мұғалімдер ретінде. Барлық қазіргі таңда мұғалімдер осы кісінің өлеңдерін методикаға, педагогикалық іс-әрекеттердің барлығына қолданатын болса, мына жаһандану заманында балалардың кітаптан алшақтап баруынан, бара жатуынан құтқарар едік. Әсіресе құмыраның түбіндегі қараңғылықтан құтқаруға тырысамыз. Бұның сөздері сонау кез келген тақырыпқа, кез келген өлеңдері, кез келген ертегі қиссалары кез келген тақырыптан орын табады. Тіпті ана аспандағы әпке деген шығармасы бар. Онда аспанда жүретін стюардессаны әпке деп кішкентай баланың тілімен оның күлімдеген көз қарасын түгелін әдемі жеткізіп тұр. Онда баланың басқа адамдарға деген ынтасы, бауырмалдылығын ашып тұр. Тіпті қарапайым желдің өзін, тіпті жерде жатқан тастың өзін көзімізге не көрінеді бұл ғаламда, соның барлығын кішкентай жас баланың біздің әдеби тілімізбен әдемі сіңіріп, баланың іргетасы керемет қалыптасуына мол үлесін қосқан ақындардың бірі. Бұл кісі туралы айтқан Мұқағалидың, Сырбай Мәуленовтің, Бауыржан Момышұлының, тіптен орыс ақындарының, тіпті шетел ақындарының таң қалып жазған сырлары жетіп артылады. Жазған шығармаларын қай кезде пайдалансақ та, жаңағы айтып кеткендей, тіпті өзі бұл шығарған іс-әрекеттеріне рахмет сұрамайды. Өзінің бір өлеңі бар ғой, мен ешкімнен сұрамаймын қадірімді, яғни ер жігіттің құны сөзбен өлшенбеген деп. Мен сұрасам батырдан, бір данадан сұрауым мүмкін, бірақ халықтың алдында менің міндетім деген сияқты. Кез келген бір минут уақытын босқа дарытпаған, яғни халықтың қамы үшін, елдің болашағы үшін арнаған ақындардың бірі болатын. Мұзапар Әлімбаев қазіргі таңдағы, былайша айтқанда, мұғалімдерге нағыз керек құрал. Мұзапар Әлімбаев қазақ балалар әдебиетінің қатардағы қаламгері ғана емес, ақын, прозашы, аудармашы, сыншы, жинақшы әрі ұйымдастырушы. Ол қазақ балалар әдебиетін дамытуға көп еңбек сіңірді. Менің ойыншығым, отпен ойнама, орақ олақ, шынықсаң шымыр боларсың, тағы да басқа кітаптары қазақ балалар әдебиетіне қосқан елеулі үлесі болды. Аспандағы әпке жинағы үшін Қазақстанның мемлекеттік сыйлығы берілген. Мұзафар Әлімбаев мақал мәтелдерді жинау, зерттеу, басқа халықтар мақалдарын қазақ тіліне аудару жұмыстарымен де айналысып келді. Мақал сөздің мәйегі, өрнекті сөз ортақ қазына, тағы да басқа жинақтар мен зерттеу еңбектері бар. Жазушының өлеңдері 38 тілге аударылған. Алғашқы кітабы Қарағанды жырлары 1952 жылы басылып шыққан. Еліміздің ән ұранын жазуға дейін араласып, азаматтық, ақындық абырой биігіне көтерілген жан. Қазақстан Республикасының алғашқы ән ұраны авторларының бірі 180 әнге өлең жазған, соның ішінде «Маралдым» әні асқақ сезім мен иірімі терең жазылған ән. Аспандағы әпке деген жинағы үшін Қазақстанның мемлекеттік сыйлығы берілді. Енді ақынның жалпы өлеңдеріне шолу жасап қарайтын болсақ, жалпы мына туған туысқандарды суреттеуі бөлекше. Мәселен, атаны суреттеуі, әжені суреттеуі, апа мен жаңағы сіңліні немесе қарындасты, аға мен жаңағы інінің суреттеулерінің немесе нағашы мен жиеннің әзіліне құрылған өлеңдерінің барлығы бір балаларды жалпы туған туысқанға деген сүйіспеншілікке шақырады. Мәселен, әже, әке, ана, қарындас, ата дейтін өлеңдері жалпы туыстарға арналған топтама өлеңдеріндегі әр қашан бұнда бір ұлттық дәстүрді және тәрбиеге айрықша мән беретіндігін көреміз. Туған туысқа арналған ақын өлеңдері бұл пікірдің енді жанды дәлел іспетті жаңа айтқандарымыздың. Мәселен, елге мәлім атағы, белуардан сақалы, таусылмайтын өлеңі хикаясы, мақалы, атам менің тыңәлі аңға жиі шығады дейді. Мәселен, бұл өлеңде автор көнегөз, дана, ақсақал,
бейнесін шағын көлемге сай ұтымды бейнелеп шыққан. Хикаясы мен мақалы таусылмайтын ел таныған дана атасын бала әрқашан мақтан етіп отырады. Атасының аңға шығатыны оған бір ерекше мақтаныш сезімін тудырып қуантып отырады әрдайым. Немесе менің атам осындай дейтін өлеңін алатын болса, немеренің атасы туралы мақтанышы. Ал әже туралы өлеңін оқып барсақ, мәселен, іше ғой, жей ғой, тоя ғой, жылама көкем, қоя ғой, тойлардан сарқып тасыған, шықпайсың әже қасынан, дастарқан болып жайылған, әжеңдей кім бар мейірбан дейді. Яғни, ақынның әже өлеңін оқығанда, баланың көз алдына, өзінің асты үстіне түсіп, мынау еркелеткен мейірімді әжесі келе қояды. Өлеңнен әр бала өзінің әжесін таниды, әжесінің шағын ғана жуату, уату сөздері есіне түседі деген сияқты, сөйтіп немересіне деген ыстық аналық махаббаты осы өлеңдерден сезіліп тұрады. Сол сияқты жаңағы немере мен жиеннің әзіліне құрылған өлеңдері бар, немесе жаңағы іні мен қарындасқа арналған өлеңдерінің барлығында бір сондай сүйіспеншілік. Бала тәрбиесінің негізгі тірегі бұл әке. Әкем, жалпы әке мен шешенің тәрбиесі ғой. Кішкене бала үшін осы ата-анасына еліктеу осы бала кезінен басталады. Сол Мұзафар Әлімбаевтың мысалға әке дейтін өлеңін алайық. Әке мен бала арасындағы түсіністік, махаббат өлеңде ұтымды суреттелген. Ата-анаға деген махаббат пен мейірім Мұзафар Әлімбаевтың балаларға арналған өлеңдерінен әрқашан аңғарылып отырады. Туысқандық пен бауырмалдылық сезімдерін бала бойында кішкене кезден қалыптастыруда мысалға жаңағы Мұзафар Әлімбаевтың туған туыстарға арнаған қарындас, аға, іні, әпке, жезде деген жиен бөле сияқты өлеңдерінен орнының ерекше екенін айтуымыз керек. Әлімбаевтың жалпы балаларға арналған өлеңдері осындай айрықша танымдық, көркемдік, эстетикалық, тәрбиелік мәнімен ерекшеленіп отырады. Әртүрлі мамандық иелерінің кәсіптермен таныстыра отырып, ақын көптеген өлеңдерінде, мәселен, жаңағы аспандағы әпке, шофер, немесе монтер деген сияқты, сол кәсіптерді суреттей отырып, балаларды еңбекті сүйуге тәрбиелейді. Жалпы, біз аз сөзге көп мағына сыйғызатын ақынның өлеңдерін оқи отырып түйгеніміз, ақын шығармаларының тәрбиелік мәні өміршең ұрпақтан ұрпаққа асыл мұра болып жалғаса беретіндігі сөзсіз. Сондай-ақ Мұзафар Әлімбаев Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қызметкері, Жамбыл атындағы халықаралық сыйлықтың лауреаты, Отан соғысының бірінші және екінші дәрежелі ордендерімен, Қазақ КСР жоғарғы кеңесінің құрмет грамотасымен, Отан орденімен марапатталған. Қазақтың балалар әдебиетінің классигі әрі өршіл рухты ақыны Мұзафар Әлімбаев 2017 жылы дүниеден озды. Саналы ғұмырын халқымыздың бірлігі мен келісіміне, ұлт әдебиетінің әлемдік биікке көтерілуіне арнаған ақын. Оның өскелең ұрпаққа арнап жазған шығармалары халқымызбен мәңгі бірге жасай бермек.